Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Менің сіздерге келесі оқу жылына ұсынатын элективті курсымның тақырыбы 19-шы ғасырдағы қазақ әдебиетінің тарихы деп аталады. Атай айтып тұрғандай, бұл элективті курстан сіздер 19-шы ғасырда ғұмыр кешкен ақындар мен жазушылардың шығармашылығымен танысасыздар. Жалпы бәріңізге белгілі, 19-шы ғасыр қазақ тарихындағы аса бір ауыр күрделі кезең болып есептелді. Себебі, патшалы Ресей ұланғайыр қазақ таласына өзінің отаршылдық саясатын бастап кеткен түседі. Жалпы 19-шы ғасыр әдебиеті іште бірнеше салаға жіктеледі. Біріншісі ол ұлт азатшыл сарындағы ақындар шығармашылығы деп аталады. Бұл кезеңге біздер Махамбет Өтемісұлы мен Шернияз Жарылқасынның шығармашылығымен танысамыз. Екінші кезең ол зар заман әдебиеті деп аталады. Бұл кезеңде біздер Шортанбай Қанайұлының, Дулат Бабатайұлының, Мұрат Мөңкеұлының шығармашылығымен танысамыз. Үшінші бір бөлік бар, ол Қоқан езгісіне қарсы сарындағы әдебиет өкілдері деп аталады. Бұл кезеңге біздер Мәделі Жүсіпқожаұлы, Құлыншақ Кемелұлы, Майлықожа Сұлтанқожаұлы секілді ақындардың шығармашылығын жатқызамыз. Төртінші бір кезең ол 19-шы ғасырдағы айтыс өнері деп аталады. Айтыстың ақтаңгерлері Сүйінбай Аронұлының, Шөже Қаржаубайұлының, Орынбай Кертағұлының шығармашылығымен осы уақытта танысамыз. Келесі бір бөлігі ол 19-шы ғасырдағы сал-серілер поэзиясы деп аталады. Бұл бөлікте біздер Ақан Сері Қорамсаұлының, Біржан Сал Қожағұлының, Балуан Шолақтың, Жаяу Мұсаның шығармашылығымен жақсылап танысатын боламыз. Және 19-шы ғасырдың екінші жартысындағы әдебиет деп аталатын бөлік бар. Яғни ағартушылық әдебиет дейміз немесе. Бұл ағартушылық әдебиетке біздер Шоқан Уәлихановтың, Ыбырай Алтынсариннің және Абайдың шығармашылығымен толық танысып өтеміз. Жалпы 19-шы ғасыр әдебиетін біздер Махамбет Өтемісұлының шығармашылығынан бастап, Абайдың ақын шәкірттерінің шығармашылығымен аяқтаймыз.